Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алуды жоспарлау кезінде бағаны негізсіз өсіруге бағытталған бақылау бар. Яғни, кейде бағаны өздеріңіз айтып отырсыздар, әртүрлі қызық, күлкілі фактілерді келіп жатады. Бізде де ондай фактілер бар. Әртүрлі, мәселен, Шығыс Қазақстан облысында бір мекеме интернетті 300 миллионға сатып алғысы келіп, қолдануды bir yıllık internet jana kızmet alın, onun janağı bizden volontörler aralasıp, ne sebepte onday bağa, ötkene biz basqa mekemelerde karadık, ortaşa bağası 3-4 milyon kölümünde eken degen siyaqtı ötünüşpen çıkan kezde, ya bizde teknikalık katelik, nemese basqa dep, qayta alıp tastaydı, qarastıradı. Sol siyaqtı faktiler köp, Karaganda oblısında volontördün tağı bir tapkan faktisi, bir balabakşa 100 şam satıp aluudu josparlagan eken 2,5 milyon tengege. Bul jerde endi bağasında emes, әңгіме o balabakşadagı 4-ак бөлменин болуунда. 4-ак бөлмеге жанагы балабакша 100 шам сатып алгысы келген, соған волонтерлер де сұрақ қояды. Қоғам, не себепті бұған қоясың деген сияқты. Ол бір бағыты, қоғамдық бақылау.